Таңғы сағат 5-те ояну өміріңізді қалай өзгертеді? Ұйқыдан ерте тұру сізге қосымша уақыт, алға қойылған мақсатыңызға жетуге мүмкіндік береді. Кестені дұрыстау, қалаған нәрсеге жетудің және өміріңізді өзгертудің қарапайым жолы. Ұйқыдан ерте тұру адамның өнімді болуына көмектеседі. Таңғы сағат 5-те тұруды әдетке айналдырсаңыз, сізде өзіңізге арналған көп уақыт болады. Бұл уақытта әдетте отбасы мүшелері ұйықтап жатады және жұмыстарыңыз мазаламайды. Сондықтан бұл кезде спортпен айналысуға, серуендеуге және пайдалы таңғы ас дайындауға болады. Сондай-ақ медитация жасауға, жоспар құруға, кітап оқуға болады. 2 сағаттың өзі көңіл күйіңізді түбегейлі өзгерте алады. Оған қоса түрлі зерттеулер адам миы таңда қиын тапсырмаларды жылдам орындай алатынын дәлелдеген. Ерте тұру қажет емес әдеттерден арылуға себепші болады. Ерте тұру үшін күнде ерте жатасыз, яғни түнде әлеуметтік желіден бас тартуға, сағаттап сериал қарамауға тура келеді. Таңғы сағат 5-те тұру бір қарағанда қиын болып көрінуі мүмкін. Алайда олай емес. Ең алдымен мотивация мен мақсат табыңыз. Кез келген әрекетке не үшін барып жатқаныңызды білген кезде оны жасау оңай болады. Сондай-ақ таңда қалай жаттығу жасап жатқаныңызды, тыныштықта кофе ішіп және кітап оқып отырғаныңызды елестетіңіз. Егер күнде бір уақытта тұру қолыңыздан келмей жатса, өзіңізді кінәламаңыз. Әдет кейде 21 күнде емес, айлап қалыптасады. Бастысы, өзіңізге қамқор болыңыз және әр ерте тұрған күні Алла тағаланы мадақтап, шүкіршілік айтып ояныңыз. Сонда ниетіңізге байланысты Алла тағала да сізге күннің ризығын бөліп береді.